90-шы жылдардын соңу болатын. Ауылда жумуш болмаган соң, балаларыбызды әке шешемизге калдырып, әйелимиз экөбүз калага жумуш деп келдик. Әйелимдин мамандыгы медбике, мен трактористпин. Калага келген соң, туракты жумуш табылмады. Әйелим көрші қолаңға таныс біліске укол салып, тиын-тебен тауып жүрді. Ал мен қаладағы құл базарға жұмысқа шықтым. Бір күн жұмыс бар, бір күн жұмыс жоқ. Әйтеуір әленіп салынып күнелтіп жүрдік. Тапқан табысымыздың жартысы пәтер жалдауға кетеді. Арадан 4-5 ай өткенде ауылға бардық. Кешке туған-туыс бас қосып, әңгіме дүкен құрып, мәре-сәре болды. Әңгіме арасында қалада пәтер жалдау қымбат екенін, табысымыздың жартысы соған кететінін айттым. Онда ойым немере ағам балаларыма деп алып қойған қалада бос тұрған пәтерін уақытша береме деген үміт. Немере ағамның қаладағы пәтері бос тұрғанын бұған дейін анам айтқан болатын. Үмітім ақталды. Немере ағам бос тұрған пәтер тозып кетеді және бос екенін білсе біреу-міреу тонап кетуі мүмкін. Сондықтан сол пәтерге барып тұрыңдар. Тек коммуналдық төлемін уақытылы төлеп дұрыстап ұстасаңдар болды деп келісімін берді. Келесі күні жол жөнекей немере ағамның үйіне соғып пәтердің кілтін алып қалаға аттандық. Қалаға келген соң бұрынғы тұрған жалдамалы пәтердегі заттарымызды таксиге салып ағамның үйіне көшіп бардық. Біраз уақыт бос тұрғандықтан ба үйдің іші жұпынып алып кетіпті. Екі күн үйді тазалап сылап сырладық. Ертеңінде жұмысқа барып кешке үйге келсем әйелім терезеге перде тұтып еденге кілем төсеп үйді реттеп қойыпты. Арадан бір апта өткенде түн ортасында әйелімнің бисмилла бисмилла деген дауысынан шошып ояндым. Әйелім екі тізесін бауырына қысып алып бүктеліп алған, сыбыр-сыбыр етеді. Түс көріп жатыр ма деп қарасам, көзі ашық ояу жатыр. Не болды десем, тыңдашы, ана бөлмеде біреу бірдеңені дырылдатып сүйретіп жүр дейді. Демімді ішке тартып тың-тыңдадым. Ешқандай дыбыс жоқ. Тышқан шығар деп әйелімді жұбаттым. Келесі күні түнде бұл жағдай тағы қайталанды. Әйелімнің күтігін сейілту үшін шамды жағып көрші бөлмені барып қарадым. Тым-тырыс. Үшінші күні түн ортасында әйелім оятты. Тағы да тың-тыңдадық. Бір мезет расымен де көрші бөлмеден біреу дырылдатып бірдеңені сүйретіп жүргендей дыбыс естілді. Тышқанның тысырына ұқсамайды. Сонда да әйелім қорқып қалмасын деп орнынан тұрып шамды жағып көрші бөлмені аралап қайта жаттық. Көңілдегі күдікті сейілту үшін ертеңінде жұмысқа бармай үйді тексеріп шықтым. Ондағы ойым тышқан кіретін тесік болса цементпен бекітіп тастау, тышқанға қақпан қою. Бірақ үйден тышқан да тышқан кіретін тесікте таппадым. Сонан күдігім үрейге айналды. Бірақ әйеліме сездірген жоқпын. Сол күні түн ортасына дейін кірпік ілмедім. Байқаймын, әйелім де ұйықтай алмай дөңбекшіп жатыр. Түн ортасында сол дыбыс қайта басталды. Сол күні шамды жағып қойып, түнде ұйқысы өткіздік. Таң атқан соң мешітке бардық. Имам әруақтарға арнап Құран оқыту керек екенін айтты. Құран оқыттық. Адыраспан түтетіп үйді аластадық. Содан кейін бір апта тыныштық орнады. Енді көңіл жайланып ұмыта бастағанда бір күні баяғы дыбыс қайта басталды. Тағы мешітке бардым. Имам күнде Құран оқып тұруды тапсырды. Өзім Құран оқи алмағандықтан мешіт алдынан Құран жазылған кассета сатып алдым. Жатар уақытқа дейін Құран жазылған кассетаны қосып қойдым. Сол күннен бастап дыбыс тыйылды. Арадан бір ай астам уақыт өткенде баяғы дыбыс қайта басталды. Қойшы, сонымен ол пәтерден кетуге мәжбүр болдық. Болған жайды ағам айтып пәтер кілтін қайтарып бердім. Сөйтсем сол пәтерде бізге дейін тұрғандар да бөтен дыбыстың маза бермейтінін айтып бір айда тұрмай көшіп кетіп жүрген екен. Алайда ағам оларға сенбеген. Біздің басымыздан өткен жағдайдан кейін ағам ол пәтерді сатып жіберді. Бұл оқиға туралы мүлдем ұмытып кеткен едім. Қызық ТВ арнасынан осыған ұқсас оқиғаларды естігенімде өз басымнан өткен сол бір жағдай есіме түсіп хат жолдауды жөн көрдім. Достарыма айтсам, бірі шайтан десе, енді бірі домовой дейді. Не екен қайдан? Бірақ бір тылсым күштің бары анық. Авторы Сәрсенбек Тағаев, оңтүстік Қазақстан облысының тұрғыны. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.